енді үйленіп кетіп жатса, сізге рахметтерін айтады енді Алла қаласа. Бірден бір себепкерсіз болдыңыз. Айтпаса да әйтеуір өз жүректері қалайтын бақытын тапса жетеді. Бұл жерде енді талай дүниелер болады. Жаңадан жаңағы орын алған таныстықтар бұрыннан бірін-бірі танитын сияқты өрбіп кетеді. Бұрыннан бірін-бірі танитын адамдар бірінші рет бір-бірін көргендей болып танысады. Талай дүниелерді көріп отырмыз ғой. Осы жолы не көреміз Жанғалидан? Ашулана ма жоқ па? Жанғали, отыр жайғас. Қалың қалай? Жақсы, шүкір. Қалай дедің, 10 жыл өтті арада, жарты жыл жұп болған едік, Балжанмен дедің өткен жолы. Мен ойлаған едім енді, бір-бірін танитын адамдар жұп болған, бұл жерде кәдімгі жұп боламыз ба, болмаймыз ба емес, үйленеміз бе, үйленбейміз бе, мәселесі талқылану керек деп ойлағам. Бірақ қызық бір жағдайға тап болдық, өткен жолы болмашы бір әңгімеде ашу көрдік. Бір жарым сағат бойы кәдімгідей бірдемені жеткізуге тырыстық саған, бірақ нәтижесінде қырсықтыққа тап болдық та, содан кейін бір түсініксіз бір нәтижемен шығып кеттіңдер, Балжан жоқ енді ортада. Иә, ол кезде ашудың барысында негізі миымда бүйтіп қорытып ештеңе не қыламадым. Жәке, өзіңіз мына жерде қанша 20 минуттан аса түсіндіріп айтып атсыз ғой. Бұрыс нәрсе емес, дұрыс жағын айтып атсыз да, ей, кішкене ойлан бала, басқа жаққа қарай кетіп баратсың деп. Оны одан кейін барып, көріп, түсініп, не ғып жатымды қаптына жерінен дұрыс түсіне алмаппын мен негізі. Бір қырсықтық деген бір түбіме жетеді менің негізі бір күнінше. Бірақ одан арыламаймын да мен, Жәке. Арыласың. Арыласың неге? Онымен жұмыс істеу керек. Негізі бар ғой, сендер үнемі жақсы бір жаңағы сөздерді орынсыз мағынада қолданасыңдар да мысалы. İman дейсіңдер, мысалы, сен немене иман болып отсын, иманды адам сияқты қып деп. Бірақ негізі бұл сөздің түпкі мағынасы саралай келгенде, өзіңнің кемшіліктерің мен өзің өміріңнің соңына дейін күресіп өту. Өйткені қырсықтық деп жатсың, қырсық екеніңді білу, ол жы күрестің 50% жеңгенің. Ары қарай қырсықтығың ұстаған кезде өзіңді сабырлыққа шақыруды меңгерсең, онда бұл қырсықтық сенің өміріңе Азырақ әсер ете береді де, түбінде жоқ болып кетеді күндердің бір күнінде. Және неге осы, білмеймін, бәрі айтады ғой, ашу дұшпан, ақыл дос дейді. Бірақ мысалы, тоқ етер жағдайға келгенде ашуланасында шығасың. Балжан бүгін келген жоқ. Кеше Балжан келген еді. Кеше екеуін ортаға шығуларын керек еді, бірақ Балжанның айтуы бойынша маған 5 минут уақыт та жетеді. Жанғалимен таныстықты баяндау үшін шықпаймын. Жанғалимен таныстықты тоқтату үшін шығам, өйткені өткен жолғы мінездерін көргеннен кейін не отбасымның, не туған туысқандарымның Жанғалиға қосылғанымның жаңағы қосылуымды қаламайды. Ешбір тарап, ешкім бұл таныстықты қалап жатқан жоқ дейді. Өйткені бірақ қана фактор әсер етуде, мына жігіт псих қой деген сияқты дүние. Ол енді бұл жерде мен ешкімді кінәламаймын негізі. Кінәнің бәрі барлық 100% өзім жақтан болып тұр ғой. Ашуға беріліп қойған сәттер болды. Бірақ енді Балжан екеуміздің арамызда енді ондай қатты бір нәрсе болған жоқ негізі. Барынша түсіндіріп айтуға тырыстым. Қатты емес, тіпті әлсіз бірдеме де болған жоқ қой. Қарапайым бір дүние ғой. Сол ғой, қарапайым нәрсе. Мен оны сырласу кафесінде де айтып түсіндірдім. Балжан, қоясаш болды. Енді екеуміз қазір мына бір біраз жерге барысып тұрып, сен де түсінбей тұрсың, ашу үстінде тұрсың, кішігірім болса да. Мен де сондай неде тұрмын. Қазір екеуміз бір-бірімізге айтқан бір шешіліп мына дүние бір керемет болып кете салмайды. Деп не қылдық, одан кейін сөйлескісі келмей қалды. Сыртқа шыққан кезде түсіндіріп айттым. Балжан қош бол. Бұндай нәрселер болады ғой ара қатынас кезінде. Болмайтын нәрсе. Қазір ашуланамыз, кешкісін татуласамыз, сөйлесеміз бәрі дұрыс болып кетеді ғой деп. Мен ойланым керек деп кетті, сол кеткеннен молынан кетті. Жазып жібердім, барлығы дұрыс па деп. Яғни Балжанның келмегені жайлы сенің де хабарың бар? Хабарым жоқ, мен біліп тұрмын келмегенін жалпы. Байланысқа шықпайды деген? Байланысқа шықпайды. Байланысқа шықпайды. Енді Балжан арада 10 жыл өтсе де Жанғалиды таңдап кезіндегі ұшқынды қайтадан жандыруға болады деген үмітпен келген еді. Ол тіпті жанған сияқты да болған еді. Бірақ бір қырсықтық мәселесімен осындай нәтижеге келіп отырмыз. Енді Жанғали қай жолды таңдайды? Жәре? Бір қыз келді, бір қыз кетті, онда тұрған не бар дейме? Жоқ әлде, Балжан,
бул дүйнөдөн бир деме чыгат. Әлсиз болмайыкчы деп таңдайма. Балжан чакырама. Жарнамадан кийин. Жаңғали ортада, тіпті бұрынғы жұбы болған Балжан келсе де, қайтадан таныстық тоқтап жатқан сияқты. Және Жаңғали, қараш енді бір адамға шұғыл көмек керек, қанап жатыр деп ойлаш. Қол қанап жатыр. Ол қолды жуғаннан іштеңге өзгертпейді қой, е? Әуелі қанды тоқтату керек. Тура сол сияқты сенің осындай бір мінезің бар. Яғни қанша мәрте үміткер келді, Я келш, Еділ келш мына жаққа отырш. Кел. Я, бағдарламаны жүргіз кеттік. Әй, алсайшы Еділ. Жүргіз, жүргіз. Ақыр өзіңе ішіңе сөз сыймай жатыр. Микрофон беріңдерші. Мен бар. Сөйлеш, бір демесіз. Қайырлы күн баршаңызға. Жаңғали таныстықтарын қалай өтіп отыр? Жақсы. Жоғында 10 жылда сен үшін 10 жылда бұрынғы махаббатың Сен де тағдырын аз жасып, бір балам бар. Кімнің де үміткерінде қазір аз жасып, сен үшін 10 жылда махаббат. Махаббатпен бір түрлі болып сен үшін келіп отыр. Не сұнамай отыр, айтшы қызын, Жаңғали. Не айтып отыр? Мейлі сондай нәрсе. Или Анеляға сезім бар ма саған, мант жасап, сені сүйерім, жоқ сүйерім, жүттен бірден кетедің ғой. Иә. Сүйем Анелді. Жүргіз, жүргіз. Журналист екеніңді дәлелдесе алмаймын. Көректі. Тоқтамайсың ғой, аузың жабылмайды. Рас. Барғылан, тыныш. Ол менің бір шеті бар шығар, рас. Анельсіз өзім елестете алмаймын. Ұйқыдан айырылып жүрмін осы бір апта болды. Оны мойындағанда жөн шығар. Жаңғали, сен неге сабырлы болып отырсың? Сен агрессиямен есейтін едің ғой. Жоқ, қызықты. Сабырлы болайыншы, болды өзімді қолға алайыншы десең, неғып сен сабырлысың? Ашуыма тиетті, болмайды дәрсіз. Өйткені кәсіби жүргізуші емес қой. Аузына сөз сыймайды, бірақ дұрыс сөз емес те олардың бәрі. Ашуым шығып кетсе, сен не қып ашуланасың? Жоқ, сен сүйікті. Мен қандай болуым керек еді сонда? Қалай жағып? Жоқ, қыз қайда енді? Қызға көңіл қайда? Ана шашлық қайда? Алмарасанға барып істеген, бүкіл Нұрсұлтанмен видео түсірген соң барлығы қайда? А сіз не түсінбей отырсыз ба, қайда екен қыз жоқ? Қыз келмеді вообще. Не қып келмеді? Білмейді? Білмеймін соны. Соңғы рет кездесулер болды ма? Мынандай болып отыр қыз жақтан. Көңіл бөлінбей жатыр. Жоқ, сезім бар ма сол қызға? Нақты. Негізі Еділ мырза, ортадағы болып жатқан мәселеге зейін салсаңыз, қыз баласы келген жоқ, өйткені ата-анасы кішкене қарсылау болып жатыр. Жаңағы Жаңғалидің мінезіне байланысты, өзі де кішкене осы жерде мінезін көрді ғой Жаңғалидің. Дұрыс емес екенін, сол үшін таныстықты сырттай тоқтатамын деді. Сен сонда ортаға қазір шығып отқан кезде жаңа жарнамаға дейін болған, жалпы жарнамадан кейін болған әңгімелердің ешқайсысын естіген жоқсың, е? Жоқ, естідім. Енді естіген адамның сұрақтары болып тұрған. Не үшін сұрап отыр? Не үшін сұрап отырсың? Жоқ, өзінен сұрап отқан ба, Жәкен? Өзі айтты ғой. Өзі айтты ғой. Өзі айтты ғой. Шахмырза да өзінен сұраған. Жәкеге қарауға ұялып тұрмын негізі. Я сұхбат алып отырмын. Жалған сөзіме палеон сөйлеп қоясың да. Бір жаман жерші. Жоқ, Еділ, қараш. Осыған дейін бір рет қоймай аузың жабылмаған кезде мен ұрысқан едім саған. Сол кезде немене елдің бәрі жабылған еді, Еділге неге тисе бересің деп. Құрметті көрермен, сіздер байқамайсыздар. Еділ орнында отқан кезде микрофонсыз аузы жабылмайды. Мүлдем жабылмайды. Кеше бірінші күн болды. Бірінші күн болды, мәс саған Еділ не деген сүйкімді жігіт болып отырсың деп кеше өзім комплимент айтқан болатынмын. Үндемей отырды. Сөйтсем ол құрып келген сценарий екен. Сен онда бір үндемейм деген сценарийді күнде құрып келші, айналайын. Бұл бүгіннен басып үндемейм деген сценарий құрып келем. Жоқ, үндемегеннен бұрын бар ғой, Еділ. Сіздер былай ғой, сіздерге сөйлеме десе мүлдем қырсығып сөйлемей қоясыздар. Сөйлейтін кезде сөйлеп, тыңдайтын кезде тыңдасаңыздар болады ғой. Мына ортада Шахмырза отыр ау. Жаңғалиға бір ақыл айтып отыр ау демейсіздер ше? Тоқтамайсың ғой Еділші, мә анау ызың. Мен осы маусымда сен келгелі бері үйге басым ауырып барады ше кәдімгідей, өйткені тоқтамай сөйлейсің. Мынау екі адамды қатарынан сөйлеу білесің ба қалай қиын тыңдау?
Ya men de жүргүчү болом, Шакир Мырза, Камил ханым. Эң тынчы отурам. Эфирде үнсүздүктү жанагы толтурмаган жүргүзүүчү өтө жаман жүргүзүүчү. Сондуктан үнсүздүктү толтуруңуз. Я түшүнөм, алдында тойда көрдүм го сиздерди. Калай аягымда оордушу. Кадимгиле кыйын экен да эфир жүргүзүү. Ол эмес маселе, казыр Жангалдын тагдыры чечилип жатыр, кеттик. А Жангал эме? Эн таңсы токтойт деп жатыр. Токтойт деген жок эле. А токтойт ма? Жок, таңсык токтомайды. Эдил, таңсыктыкты мүмкүн жалгастыратын шыр. Эмне үндөмөй отсуң, ортага сөйлөйтүн жерде неге сөйлөмөйсүң? Сөйлөсөш энди бир деме. Эн таңсык токтоп болду, нүктөсүн коюп турган, неси эле башка. А саган тагы да канча болду саат азыр? 14:48, сен созу керексиң, али билесиң ба канча минут созу керексиң? Али 15-20 минуттай бир деме дегенге. 15-20 минут жарнамага дейин убакыт бар, э? 15-20 минут эмес, 35 минут толтурган. Кыз үчүн күрөшсөң мен да жаңгалы. Кыз үчүн күрөшкөндө аңгеменин мына жерде мойндоо да керек чыгар. Кий кезде асыра силтеп өзүмдө бир ашууга бир эрк берип коётун чарым, урматтуу көрөрмөндөр. Шаке, мен ул кателиктеримди билем. Ойлана келе өзүмдө айтам, мен мына жерде мен неаптан дурус демедим деп. Бунун баарын жөндөөгө де болот. Onun bari özüm kolumda. Bırak Balcan'ın osılay habarsız ketip misalga ne yapmay jatır go? Jazgan jazbalarga da cevap kelip atkan jok. Bırak men bärin osı jerde alıp boldu kız jazbadı köngül jok eken dep toxtatkım kelip turgan jok bärin negiz. Toxtatkın kelmeydi bırak oy men jürgizip kettim go aytan. Ya aytsaş mı? Biz bitpedik pa Şah Mırza, olar söylesin biz kedirge keltirek. Ya kettik ya bir deme aytınlar. Енді Жаңғали сен агресс қалыңыз қалай жалпы? Жақсы, жақсы, бәрі жақсы. Енді саған үміткер келгенде кепіл ме? Енді саған осыдан кейін үміткер келе ме? Сіздер тұрған сияқты. Қатысушылар сөйлемейміз. Микрофонсыз. Жаннұр бірдеме айтқысы келіп тұрған сияқты. Сондай шығар енді. Білмеймін, бірдеме айтатын шығар. Неге үнсіз қалдың? Келмейді деген. Ту, Еділ, не шай отырсың? Бұл жерде айтып отыр ғой. Мен қателігімді білем деп қателігіңді кеш білгеннен не пайда, Жаңғали? Ана үміткерің Саня қашып кетті, мына үміткерің 10 жыл танысыңдар. Ито алдыңғы таңсықта өзің тоқтатса да бар батылдығын жинап келдіре, енді отсы сүмірейп. Мен қателігімді білем деп. Неге қызар сене қашатсын, айтшы? Сенен неғып жігіттер қашат? Мені кім жігіт жаз? Сен өзіңе жауап бер, Жаңғали. Сен айқайламай дұрыстап сөйлесе, мен агрессияға өсіп шақырасыңдар да негізі. Сен өзіңе жауап бер, не үшін сен 10 жыл жүрген таныс қызың қашты? И то бір сөйлеп бір осы жерде дауысында естіген жоқпыз. Момын қыз келіп тұрсаң, айқайласа айқайлат дейсің. Момын қыз келсе, міне вот айтып отқан әңгімең мынау. Енді мен не деуім керек қазір? Білмеймін, сен үйленетін адамсың ба, Жаңғали? Жасың 40-қа келді ғой уже. Қаяқта 40? Жаңғали. Уж почти 40. Жаңғали. Жалпы осындай ситуацияның бір причинасы бар шығар. Бұл сенің жаман характерің. Жалпы әр ситуацияға бір агрессивті түрде қарайсың. Және де байқағаным, осы агрессия тек қана қыздарға ғана болады екен. Жалпы біз Марғұланмен болған ситуацияны көрдік. Сол кезде енді бір кішігірім тыз дулся. Бірақ қыздарға тақырып келгенде сен прям ер азамат болып кетесің, прям мен білмеймін не үшін, почему сондай сөздер, сондай эмоцияларын тек қана қыздарға келеді. Рамиля, Рамиля, сен өзің негізі психологсың ғой, неге сен оның бетіне басып асың? Иә, сен осындайсың, осындай болып осы. Қазір айтып отыр ғой, иә, мен өзгердім, өзгеруге тырысып жатырмын, қазір сабырлы түсіндіріп жатырмын деген сияқты. Қазір сабырлы отырып өзіңді негативке тартып отқан енді. Абай, өтірік өзіңе сонда тек қыздардан ғана ала алады ол деген есесің бәрін. Айғайламай сөйлесейші енді, айғайламай сөйлесейші. Қыздан ғана аласың. Алдында ғана кім Марғұлан саған дікеңдеме тауға барайық, төбелесейік, төбелесейік деген. Қайда сол Жаңғали? Піш боп қалдың, желің шығып кетті. Тек қыздардан ғана аласың сен барлық күшің, ашуыңның барлығын. Иә, иә. Қыздардан аламын. Қанағаттандың ба осы сөзіме? Сенің үміткерің осы мінезіңнің кесірінен саған келген жоқ. Иә, соның кесірінен тоқтап қалды иә. Не істейін енді мен? Жаңғали, негізі бар ғой, сен сау адам, негізі сау адам тамағын ішіп, ауру адам ісін көп істейсің да мына жерде. Сосын мен саған қарсы келдім мына арада. Сен өткенде Малибускадан кешірім сұра дейсің да, мына жаққа қарсы келдің. И жасы кіші болғаннан кейін өзіңе әлсіз көрдің ба? Ол жасқа солай қатты кірдің. И Жаңғалдан кешірім сұрамаймын дедің да? Бірақ мен айтқым келеді бауырым саған. Сен жүйке жүйеңде бір ауытқу бар сияқты бауырым, сендеше. Или сен психсің ба, сондай бірдеңесің сен?
Марғұлан, енді мынауың енді артық та болады, екеуіңіз негізі сыртта тұрып. Тыңдашы енді, сен айттың ғой. Жоқ, енді қарашы, сен сол жерде де айтып, маған айтып кеткенсің. Марғұлан, бұдан кейін енді қыз баласын көтермелеп сөйлеймін дейсің де, енді сен мына жерде отырып тағы сондай істеп отырсың. Не істеп отырмын мен? Мен істеп отқан ісіңді ашайыншы, бауырым сен. Бір мінез көрсету, бір қыз балаға дегенде келген кезде енді қарашы, Марғұлан, жарайды да, сен енді мына кәдімгідей бір бір басқа жақтан алып келіп отырсың. Жанғали, мысалға да мына жерде бәрің неғып сен психсың, неғып сен бүйтіп сөйлейсің, бүйтіп сөйлейсің, сен қызға ғана бүйтесің, сөйтесің деп. Ұра берсең шайтан да өледі негізі. Негізі Жанғали, қарашы, қыз айтар. Мен Марғұлан, бәрің мына жерде тұрып аласыңдар да, сен мынандай, сен мынандай. Менің агрессияға шақырып аласыңдар да, одан кейін нонсыз болып отырасыңдар. Неғып сен бұндайсың деп. Рас айтам сендерге, сендер састарыңды қарап көріңдерші негізі. Менің ашуым шығаратын сендер негізі. Мен негізі ашу дұшпан деген ғой деймін. Мысалға да менің мына ішкі жан дүнием ангельский негізі. Любой адаммен тіл тапсалам, любой адаммен сөйлесе аламын мен деген. Падушам болса падушам. Бірақ маған қалай айқайлап сөйлейді, мен де солай айқайлап сөйлеймін. Негізі Марғұлан, мен үшін біреу айқайлап тұрса мен жоқ, Жанғали мысалы, сендер мені жынды адамның кейпіне алып келесіңдер де, содан кейін аң-таң болып отырасыңдар. Сен неғып ондайсың деп. Айтып отырмын ғой, ұра берсең шайтанды өледі. Жанғали, қыздан саған айқайлаған жоқ қой. Сен мынандайсың дей берсе, ол адам действительно уже ашуы шығады негізінде. Жоқ, мен таңғаламын да мысалы, Жанғали, қарашы, саған қыздар айқайламай спокойно сұрақ қойды да, сен иә сендердікі дұрыс деген нақты жауап жоқ, неге сразу жындап кетесің? Енді сен қандай тонмен айтылып отырсың? Енді тоқтаңдаршы, енді псих дегенге ренжисің, бірақ та сөздің шындығы психсің ғой мысалы. Сенен даже 10 жыл таныс, сенімен ара қатынастығы болғаныңыз қашып кетті. Демек кінә сенде, өзіңде. Неге сен өзіңе іздемейсің, всегда сендермен жынымды шығарасыңдар деп отырасың? Неге сұраққа адекватно жауап бере алатын адамсың ба өзі? Енді висан адекватно тұрғыдан саған айтты ғой. Успокойся, болды, сен жыныңды көтеріп отыратын біз мына жақта сенің бір нең мұғалімің емеспіз. Негізі нақты сұраққа жауап бере аласың ба, жауап бере алмайсың ба? Қатшыларға таңғаламдашы негізі, провокацияға беріп аласыңдар да, сен психсің, сен мұндайсың, сен сондайсың деп аласыңдар. Негізі бағана әпербет сөйлесіп отқан негізі, Шахмырза мен әпербет сөйлесіп, неге таныстық тоқтады, бәрі нормал сөйлеп тұрды, сен айғайлап сөйледің. Біріншіден, одан кейін ақтыр айғайлап сөйледі, провокацияға берді, типа Марғұланнан дух түсіп қалды, анамынау деген сияқты, сен шамына тиістің, ол жынданбайды емес, любой адам жынданады. Марго мысалын айтқым келеді, қандай жағынан кім Жанғали қыздың намысын жерге таптады қазір. Алдыңғыда жарайды, енді тыңдашы бауырым, ол жерде татыр абылай бермейді. Ол жерде олжастың айтқанын сен естідің ба? Батыл парда болған әңгімені соны айтты. Ол кезде түсірген шығар, бірақ қазіргі моментте соны айтқан болған. Жоқ, қазір Марғұлан, ол моментте болады, ол момент. Мен қазіргіні айтып отырмын. Мен қазір аблаға қосылғым келеді. Ол кездегін еске алмай қояқ, және де Рамиля да қазір бәрің сендер бұрынғы кезде еске аласыңдар. Адам деген бүйтіп бүйтіп өзгере салып, адам бір мезет, адам бір мезетте үйтіп өзгере алмайды. Мысық болып қалған, біз барлығымыз көзімізбен көрдік қой, неге факты факт ретінде қабылдамайсыңдар? Қорқасыз, мысық басқа жерден көресіңдер, қоя салыңдаршы болды, адамның нервін тарта бермей. Қазір енді үйтіп айтудың қажеті жоқ деп отырық қой біз. Енді болды ғой. Болған нәрсені біз айтып тұрық, болған нәрсені көрген нәрсені, болмаған нәрсені айтып тұрсақ, өзінің әңгімесін айтып жатыр. Провокациямен кіріп асыңдар ма, по факту кіріп асыңдар. Маргоға айтып отыр, Марго, сен қандай қазір қыздың намысын таптады деп сұрақ қойсам, мен алдындағыны айтып отырмын ғой. Мен алдындағыны айтып отқан жоқпын бауырым, мен қазір дегенін айтып отырмын. Жанғали Наптарман сабырлы сөзді айтып жатыр ма? Айтып жатыр. Болды, бұл жерде ештеңе жоқ. Енді бұл жерде жарайды, мен айтып жіберейінші, пожалуйста. Мейірбек айтты ғой, жаңа психсің дегенге енді долданып ашуланып отырсың. Ондай болса сен неге Жаңылханға жағымсызсың деп айтасың? Жағымсызсың, вообще сөйлеме деп. Иә, негізі ондай әңгіме болды. Бізді Марғұлан екеуміздің осы жерде біраз жерге барысы қап, негізі мен Марғұлан дұрыс түсінбей, мына жерге ашуға беріліп біраз нәрселер болды негізі. Сыртқа шығып түсіндік, мен оған сыртқа шығып біраз әңгімеге дейін негізі мен басыма келген жоқ ол әңгіме. Мен мына жерде олжастың Маликаға айтқан әңгімесін, Маликаны қорғап отырдым да, сол сәтте ашуға беріліп қойдым. Ол менің кінәм да, ашуға беріліп қойдым да, Жаңылханға ақ дедім, көк дедім. Түсіріп жібердім Жаңылханды мына жерде. Жоқ, мен соны айтамын. Соны Марғұлан тұрды да, кешірім аяғына дейін айтайыншы, аяғына айтасыңайшы енді. Марғұлан тұрды да, менің дұрыс емес екенімді сыртта дұрыс жағынан түсіндіріп айтты. Мен түсіндім. Ер азамат ретінде еркекше маған түсіндіріп қойып бердің ғой, по факту, дұрыс па? Мен кірдім да, сосын не дедім? Мен кешірім сұраймын, иә, Марғұланның айтқанын мен түсіндім. Менікі дұрыс емес болыпты деп мойындадым ғой еркекше. Сұрадым кешірімімді. Мен бұл енді не керек?
Мен бул жерде Жангали айткым келип тур. Сендер күчтер менен салыштырмаңдар бул жерде. Жангали, я Маргула менин эмес, жалпы бул жерде кыздардын деп айтайынчы, намысын коргаган чарсың. Бирок намысын коргаганды миндетсинбе, я? Бирок рахмет айтам, ул сени жокко чыгарып жатканым эмес. Бирок энди психсың, ауру адамдын саалыгын бул жерде жалпы бар гой. Жангалига барлыгы түшүндүрүүгө тырышады гой. Жай сөз менен Камила ханым да айтат, жигит мени айтат. Бирок Бирок бул жерде кызыгы жана Жангали күчпен гана түшүнүп тур да, вот бул жерде мәселе сол. Мәселе ода эмес, эч ким күчпен эчтеген түшүндүрмөйт. Мисалга, Маргуланның сөзі Камила ханым түсіндіріп, жай сөзбен айтқанда түсінбеп едің, бірақ сен Маргуланның күші бойынша сөзбен жеткізілген әңгіменің кесірінен мысалға мен Камила ханым алдында маған тұрып айтып отыр мысалға да, Жангали сен кім? Мына жерге келіп те айтты маған қанша рет? Эфирдің бойында. Осындай нәрсе деді. Мен оның бәрін тыңдап алдым. Сөйтіп үйге барып ойландым бұл әңгімені. Енді айтып алайықшы өтініш аяғына дейін. Түсінген жоқсың ғой бірақ сол кезде соны айтып тыңдасай енді жанмен қасшылар түсінбеймін сендер бір адамды өзгерткілерің келеді ол адам бүйтіп жаймен өзгеріп бастағанда сендер обратно сол қалыпқа келтіресіңдер өздерің сен даже сөз сөйлеп до конца сөйлемей отырсың сен бөліп атсың бөліп қалай ол ашуланбайды менің атымды бұл жерде айтқым келді қатысушылар иә бұл жерде түсініспеушілік болғанша Жангали екеуміздің арамызда эфирге дейін иә бірақ менің атымды пайдаланып қайта Жалынханға сен солай айттың деп мен кешіріп қойған адаммын қайта қайта оны қозғап Жангалиді провокация шақыруларыңызды сұраймын шақырмауыңызды сол күні келіп мысалға Камила ханым да Шәкең де бәрін айтып жатыр да мен оның бәрін мимуша жіберіп жатқан жоқпын мен ешқандай әңгімені мен осы жерде болып жатқан әрбір әңгімені құлағыма құйып аламын да өзім іште ойланамын бұл нәрселер не үшін болып жатыр значит мына нәрсеге мен жұмыс жасауым керек Камила ханымның айтқан әңгімесі бар Жангали сен осындай қырсықтығың бар қырсықтығыңды тастауың керек деп ше соның бәрін ойланып келіп бүгін сабырлы түрде әңгімені бастап иә мен өзім кінәлім осындай осындай болды мен түсіндім осы жүргізушілерім Шәкең бар Камила ханым айтып жеткізді маған деп әңгімені жақсы жағынан бастап келе жатыр едім өздеріңіздер мына жақтан сен андайсың сен мұндайсың нұқып бастайсыздар мен одан кейін қалай оны қабылдауым керек Жангали иә деп отырсам тағы да айт сен неғып дұрыс жауап бермейсің деп бастайсыңдар ренжімеші қатысушылар оны көріп тұрған жоқ сен қырсыққан шығарсың бірақ Марго екеуің сыртта не деп сөйлескендеріңді жанында болмағаннан кейін өйтіп мынандай том ішіп жатыр да Жангали сен жұтып қалдың ғой конкретно сені кәдімгі жегізіп тастады ғой деген сияқты болып қалды да ше анасам дейлік қандай болды әңгіме сыртта біз үлкен азам үлкен болдық қой жаңағыдай қан қызуымыз емес төбелеспей ақ қояйық не қыламыз сөз мен түсінбей қалдым сен не түсінбей қалдың осыны осындай түсінбей қалдың жарайды мен түсіндім деген сияқты қол алсындар емес па иә көріп тастаймыз дегендер екеуінің тарапынан болды ғой негізі дұрыс па конечно жұрт сыртта иә бірге бір төбелесейік па төбелесейік деп екеуінің тарапынан болды бірақ айтты ей қызбалыққа алынбай ақ қояйық конкретно мен минусым қандай сен минусың қандай осы жерден қол салсақ деген әңгіме болды үйтіп провокацияға бір бірін үйтіп төбелесудің қажеті жоқ әңгіме қаяқтан басталған тыңдашы абылай сен сөйлей аласың енді тыңдай берші мен арада айтып тұрған нәрсе бұл кімнің Жангалидің мінезіне қарай кетіп қалып тұрғаннан кейін мен оған айтып тұрмын да ескірмеген махаббат иә бұл бізге келген кезде мысалға мен сентябрьде той деп келді біріншіден одан кейін мінез туралы айтылып жатыр бұл жерде барлық адамдар Жангали жамандап отқан жоқ мінезі туралы айтылып жатыр мен сондықтан жүйке жүйең нормальны ма деп сұрап жатырмын бұл жақтан ал мен айтқым келеді тұра тұр бір минут мен айтқым келіп тұрған нәрсе енді ескірмеген махаббатқа есі кірген шығар деп жатқан мен соны сұрап отырмын Марғұлан мына жерде сен қыздың намысы деп кірдің ғой Марго жоқ басында қыздың намысын түсірмесейші дедің ғой сен ақнұрдан кейін сөйледің енді сол мінезден басталып кеткеннен кейін айтып отырмын мен саған енді сен қыздың намысы деп қоймауың керек басында Марғұлан мына жерде барлығының мінезі бар иә ол мінезге тиісудің қажеті жоқ деп ойлаймын Жангали одан сізге айтқым келеді мына жерге әрқайсысына нервіңізді құртып иә сіздің нервіңіз қайтадан орнына келмейді мына жердің әрқайсысы пікір айтады жай ғана қабылдағаныңызды сұраймын ашуланбай жай ғана жоқ бұл жерде жаннұрдың мақсаты жалпы екі адамды төбелестіру ма мен білмеймін сен айтасың да адамды түзеу керек дейсің да жаннұр бірақ қазір екеуін бір біріне шақыстыру арқылы сен жеңіліп қалдың сен ештеңе істей алмайсың анау мықтысың екеуін шақыстыру арқылы қайтадан мына жерде төбелестіруге алып келіп жатырсың қазір ашуландырасындағыны қайтадан мүмкін екеуі төбелесіп кетуі де мүмкін наоборот адамды түзеудің артынан ал сендер провокацияға беріліп наоборот ашуланып жатсыңдар деп ойлаймын бұл жерде мен сөзімнің мағынасы не үшін саған бірдеңе түсіндірудің алдын жай сөзбен неге түсінбейсің неге сен осындай күшпен ғана түсінесің деген мағынада мен қайта қайта бетіне басып жатсың ғой сенің қолыңнан ештеңе келмейді сен төбелесте ұта алмай қалдың деп ештеңе келмейді деген аузымнан сөз шыққан жоқ мен тек қана сондай мағынада айттым сөздің төркінін түсініңдер мен саған былай айтайын қыздардың понятиясы мен жігіттердің понятиясын салыстырайық
Мысалға Аблайға мен келісіп тұрым, неге? Потому что екеуі ешқандай күш көрсеткен жоқ. Мысалға Марго бір-біріне күш көрсеткен жоқ. Екеуі папанясын жай бір-біріне түсіндірді. Жаки түсінді да? А сендер ойлайсыңдар сразу. А, Марго ұрды, сосын барып түсінді ғой деп. Өзіңді жақсы көрсеткен келеді. Дастан, сені түсіндім мен. Ол бұл нәрсенің ішінде негізі мен осы жайт орын алды, орын алғаннан кейін жаңағы үлкен ағаларымыз бар жаңа. Ағаларымыздың бірі Нұрлан Еспанов ағамызбен дастархандас болып отырып жаңа. Сонымен эфирді қарайтыны бар екен ол кісінің арасында. Інім деп не алады ғой, тартады. Жанғали, сен сен ашулыға көп берік бересің. Оның алдында да эфирде осындай бір ырду-дырдуың болды. Мысалға бұл передачаны шет мемлекетте қарайды бауырым. Негізі ондай нәрселерді орын алмауын сұраймын сен жақтан. Сен інімсің ғой, дұрыс жағынан түсін. Бұндай нәрселер негіз болмайды деп ол кісі де өзінің несін айтып отырды. Мен сұрадым сосын, аға енді ашу болады, бір-бірімізге деген бір сөздер кетіп қалады, еркекше әңгіме оқып қалады десем. Олар елдің балалары бірін-бірін батыр дейді. Бір қазақпен қазақ ырылдасып соны бір шет мемлекетке көрсетпегенін сұраймын дейді маған. Сол нәрсе жүрегіме қатты тиіп қалды мен негізі. Кейіннен барып ойлана бастадым мен осы нәрселерді ше. Ашу үстінде не бір нәрселерді істейміз ғой негізі ше. Ол енді дұрыс түсінік қой, бірақ мысалы қараш жаңағы мен әңгімені жаңағы қол ғанап жатса, оны жуудан ештеңе өзгермейді деп айттым ғой. Қандай өлі тоқтату керек деп. Мысалы қараш, бұл жерде мен бірақ келесетін дүнием, сен айтып отырсың, кінә менен, қырсықтық менен, және Балжан келсін, Балжанның орнына Айгерім келсін, Айгерімнің орнына Айнұр келсін, үміткердің есімі ауыса берсін, бәрібір бір сценариймен тоқтайды бәрі. Сенің күндердің бір күнінде көлігің бұзылады. Сен сол кезде үміткермен сөйлесесің, сол кезде үміткер ренжиді, соны айтады, сен мына жерде ашуланасың, сонан кейін ол келмей қояды. Қанша мәрте қайталанды бұл? Бір 5-ші маусымнан бері қайталанып отыр бұл шәке негізі. Демек, мен бұл мәселе 5-ші маусымнан бері шешілмей жатыр деген сөз. Сен мысалы келіп отырсың, мына жерде мен үйленгім келеді. Мен отбасым үміткер болып, кіммен таныссаң да нәтиже осындай бола береді, бола береді, бола береді, бола береді. Бола береді бұнда шәке енді. Бәлкім мен осы нәрселерді бөлісіп бір ақ жағынан бүйтіп айтпағаннан болатын шығар. Мен де жерде өзім жаңағы өзім қырсықтығым ұстап аламын да ештеңені дұрыс жеткізбеймін мысалға. Мәселенің бәрі бұл нәрседен емес. Түсіндіріп айтуға мен тырсам негізі шәке. Мен бүйтіп әр басталған ара қатынас сөз именно осы себеппен тоқтап қалған мен де қаламаймын негізі. Бірақ Кахимді образым осындай мәселемен тоқтап қалады да. Себебі мен түсіндіріп айтамын. Бүгін енді мен жұмыстамын, жұмыстың графигі мынандай болып тұр. Мен түнде осындай уақытта босайын деп тұрмын. Осы уақытта қалай жүрмей ол уақытта не ағымаймын мен. Түсіндіріп айтасың, кей кезде түсінбей қалатын моменттер болады, сонымен дұрыс келіспей қаламыз, внимание жетпей қалады, сен маған көңіл бөлмедің деген басталады, сөйтіп тоқтап қалады. Негізінде мен айта кетейін, Шанғали сіз айтып жатырсыз ғой, әр кезде сол бір себеппен қайта қайта тоқтап қалады, мен білмей жатырмын деп, неге олай екен деп. Өйткені қыздар иә өзгеріп жатыр саны бойынша, бірақ сіз өзгермегенсіз де сол себепте өзгермей жатыр, түсінесіз бе? Және де сізге қатысушылар тарапта мүмкін иә кішкене тон көтеріп сұрақ қойып жатқанша, бірақ өте орынды сұрақ қойып жатыр да, қыз қайда деген, түсінесіз бе? Қыз қайда болды? Қыз неге жоқ, неге келмеді, және неге кеше 5-6 минутқа шыққысы келді, неге қыз сізден қашып тұр деген дүниеге өз өзіңізге сұрақ қойсаңыз, сонда ғана біз түсінеміз да, сізді соған жауап бере алсаңыз. Сіз жауап бере алмай жатқаннан кейін әрине қатысушылар ашуланады. Тағы да қанша қыз осылай келіп кетуі керек деген сұрақ бізде туындайды негізінде. Мен бұл сұраққа жауап беретінім сол жаңағы провокация әңгімесі, ашуланып кетіп жаңағы мысалға осы жерде болып жатқан жайттар, соның бәрі жанұясына барып мысалға көріп жатыр ғой. Мынау қазір осы бала осындай, ертеңгі күні не болады деген әңгімелер жүріп жатыр ғой. Ол жүрмейді емес. Мен ол қыз маған айтпаса да мен оны түсініп отырмын. Бірақ енді шынайы өмірде мен қызды кәдімгідей бүйтіп жұлқып болмаса бір қатты бүйтіп әңгіме айтпаймын негізі. Иә бір дауыс интонациям сәл көтерілетін шығар. Басында жай мен түсіндіріп айтамын, түсінбей жатқан нәрсені сәл көтеріп айтамын, одан кейін сәл көтеріп айтамын, болмаса кетіп қаламын мен айланамды. Сол нәрселер дұрыс түсінбей жатқан шығар Балжанның тарапынан да. Мен оны Балжанның өзіне де айттым, бұндай нәрселер болады, отношение ғой бұл деген. Ұрысып қаласың, бірде достасасың, Жанғали дұрыс жағынан түсіндіресің. Жанғали, жалпы шынайы өмірде дейсің ғой, шынайы өмір мен осы жерде отырған өмірдің не айырмашылығы бар, мен сені түсінбедім да. И мына жерде айтылып отырған пікірдің бәрі негізінде дұрыс жағынан келіп жатыр да. Сен мысалы псих деп жатыр оны, негізінде ол бар сөз ғой, соны қабылдау керек та. И сен
негизинде психологка барган дурус сыяктуу. Мен эч кандай мазгаправка бармаймын. Неге? Жок, жалпы сенесиң бе ондойго сен? Мен сенбейм. Психологка барып, сага бир ашык ашылып ичиндеги бар жан дүйнөң бәрин айтуу керек сыяктуу. А то сенин агрессияң жаман. Именно кыздарга гана сондай агрессия кетип калат. Именно кыздар маган калай тон менен кирет, мен де туура солдой тон менен кайтарып берем. Бала болсун, ким болсун. Жалпы энди Анелге психологко болуш, Анелге сеанска жазыласың ба деп атканым го. Жазылмаймын, мазгаправка вообще бармаймын. Жок, ону неге мойындамайсың? Нені? Мысалы, ол мазгаправка бармаймын деген әңгімелер мысалы. Ол адам кәдімгі соның сол жан дүниемен жұмыс істеудің маманы, ішкі мысалы, психологиялық мысалы бір мәселелерді шешу, оның бір тамыры жатыр деп мысалы өткен жолы да саған айттым, иә. Бірақ мысалы қарашы, мәселе мынандай. Сенің қырсықтығың бар, және ол қайда кетпейді. Сондықтан Балжан болсын, кім болсын, қыздардың есімдері ауса берсе де, ертелі кеш қыздың бір көңіл күйі болмаған кезде 40 пышақ болып ұрысып Екі жаққа кете беремін дейсің. Солай ма? Енді бұл қашанға дейін жоспар? Жасым 70-ке келгенше осылай жасаймын да, содан кейін байқап көремін дейсің бе? Ертең жасаймын, жаңағы бұл мәселені түзеуге тырысамын да, содан кейін бір жаңа таныстық бастаймын дейсің бе? Жоқ әлде Балжанды қайтарамын дейсің бе? Яғни психологты психологтың көмегіне шұғылданудың несі ұят сен үшін? Маған ешқандай да ұят емес. Мен просто өзіме сондай серт қабылдадым, жәке. А ол серттің мағынасы не? Яғни мен серт қабылдадым, ешқашан мысалы психологқа бармаймын, өйткені? Өйткені мен ондай психически больной адам емеспін, жәке. А сенің ойыңша психически больной деген диагнозды кім қойды? Білмеймін ғой, сондай бір менің ойымша мысалға кәдімгі действительно мидан кетип калган адам мазгаправка барат сыяктуу менин оюмча. Жок эле сону ким коет, сол диагнозду ким коет? Я, оны ким коет жана ол адам өзү менин мыйымдын бир акаулугу бар деп өзү барат деп ойлойсуң ба? Жок, сол энди жаңагы сараптоошо психолог коет жер ол. Сен психиатр менен психологтун айырмашылыгын жане, я, психиатр бөлөк, психолог бөлөк. Психиатр деген ол ауру менен жумуш істейт. Психический ауру менен жумуш істейт. Ал психолог деген адамның ішіндегі бір комплекстер менен жумуш істейт. Ал енді қараш мысалы, сен оған өмірі бармаймын деп серт қабылдадың, өйткені не? Өйткені мен ондай адам емеспін, мен өзімді 100%-ға білемін қандай екенін. Сонда психологқа шығылданатын адамдардың барлығы есі ауысқан адамдар деп ойлайсың ба? Бәлкім, мен білмеймін, шәке. Жанғали, сырттан тон пішкін кетіп тұрған жоқ, бірақ мен барғым келмейді. Жанғали, мен психологтың көмегіне жүгінгенмін. Мен психологқа барғанмын. А, кім психологтың көмегіне бір рет болсын жүгінген студия ішінде? Дастан, Рамиля, Ақнұр, Марғұлан, Анель, Жаңылхан, Мейірбек. Міне, осы кісілердің барлығы психологпен барып жұмыс істеген. Мен ешкімді бұл жерде кемсітпеймін, ешкімді псих, анау мынау деп айта алмаймын мен. Өйткені мен білмеймін. Айыптаңыздар, бірақ мен өзім білемін. Вот мен андай психический адам емеспін. Бұл қырсықтық, бірақ дұрыс жағынан деп ойлаймын. Менен барым кемек, мен өзім үшін дұрыс шешімім осы. Қырсықтық дұрыс жағынан болса, мысалы, мен ешқашан спортты тастамаймын деп қырсықсаң, иә, бұл пайдалы қырсықтық. Ал мен психологқа бармаймын дегеннің пайдасы не? Білмеймін, өзіме пайдасы сол. Ал енді қараш мысалы, нәтижесі білмеймін деген жауап қалып келетін қырсықтықтың мағынасы неде? Яғни мен ешқашан төпле кимеймін. Неге Жанғали? Білмеймін, бірақ мен ешқашан төпле кимеймін. Мен костюм шалбар кисем де кроссовкамен жүремін. Деген қырсықтықтың логикасы қайда? Мен негізі действительно төпле кимеймін. Соны айтып отыр ғой, бұның логикасы қайда? Мен аяғым сынып қалған. Ауырады аяғым. Төпле кисем ана асты қатты да. Содан кейін аяғым ауырады. Жұмсақ төплелер де бар. Білмеймін, айтар. Мен алатын төпле андай қатты сыналы боламын да, аяғым ауырып жүре алмай жүрмін. Бұның барлығы, қараш мысалы, кез келген бір негізсіз, мезгілсіз, мағынасыз қойылған принциптер сенің өміріңде көбейіп кеткен кезде бір психологтың сол принциптерді алып тастауға көмектесуіне негіз ғой. Жоқ, менің психологтарым жаңа үлкен ағаларым, жаңа Нұрлан Испановамыз бар, солармен барып сөйлесіп, аға мынауым что-то осындай болып жатыр деп ақыл кеңес сұрамасам, бірақ психолог деген атауға бармаймын. Сенің өміріңе әсер етіп жатыр ғой, жаным әшейін әсер етіп жатыр ғой. Қыздар 5-ші маусымнан бері ауысады, бірдей жағдайда таныстық тоқтайды. Демек бұл сенің өмірің, сен тіпті сондай жағдайда ажырастың да. Тіпті қаншама мәрте таныстықтар осы жағдаймен тоқтады да. Қашанға дейін әлі осылай жалғастырамын? Мен өзім өз-өзімді қолға алып жүрмін ғой, шәке. А қолға қалай аласың? Сен сол маған алдында қолға алудың формуласын айтып берші маған. Формуласы ол, шынымды айтсам, осы бір апта болды ғой деймін, шәкеше.
bir apta boyu man ülkendirdin engmesi var. Bir janan şaki alında uzun engmendi man uyduk bitti negizi. O şerde. Çok uyduk. 20 minit boyu aykandar. Ne isteyimiz? Ne isteyimiz degen suraqta oy. Küresem osu men. Kalay. Jeñem öz özüm. Kalay. Özümün qapalım men. Özümün oy sanam. Şubun uşup jürse, mende mıñdağan variant bar. Қолыма газетті орап барып, ананы аңдып барып, ұрып өлтіремін, немесе дихлофос себем, немесе мамандар шақырам, көп деген жолдар бар. Сенің жолың қандай? Менің жолым өз өзіммен жұмыс істеу болды. Жанды бірақ мазаға прапқа емес. Мына жерде сен өз өзіңмен күресе алмайсың. Сен психологқа бару керексің. Қырсықтығыңды жоқ, Жанғали қарашы, осы психологқа барған адамдарды білмеймін, түсінбеймін. Псих боп көріне ма, білмеймін, түсінбеймін. Психологтар ол жан дүниені емдейді Жанғали. Адамның жан дүниесін түсінуге тырысады. Сен бір рет болсын қырсықтығыңды тастап психологқа барып көр, сол кезде түсінесің. Жоқ, жай психологқа бармайды. Тұра тұрайықшы мысалы. Қазір мысалы Анель деп қой, кешір, Балжан. Шошыды өткен жолы, отбасы шошыды, содан кейін келмеймін деді. Бірақ дегенмен ішінде бір үміті оты қалған шығар. Бәлкім қыз баласының енді жаңағы әдеті сол ғой, өзі кетіп қалады да қашан іздейді деп күтіп отырады. Бірақ сен оның артынан жаңағы барасың ба деген сұрақты маған қойса, менің ойымша бармайсың. Неге өйткен, не үшін барам? Шешімін шығарып қойды ғой. Ол өмірінде бір рет болса да, менің сыртымнан мен сондай екенмін ғой деп ойлады ғой. Мен неге баруым керек деген ой бар ғой қазір басында. Шәке, мен дәл осы сәтте қазір үзілді кесілді жоқ деп бүйтіп тоқтатып салғым келіп тұрған жоқ. Ал не істейсің ал? Мен бүгін мысалға Құдай мерсі тағы да қоңырау шалып, не болмаса жаңағы бірдеңе қып әйтеуір тауып, бірдеме деген жолын тауып хабарласып, бұл нәрсені білгім келеді мен әйтеуір. Жоқ, жаңа ал айтты, отбасым қарсы, саған бергісі келмейді қызды. Отбасы қарсы болса, мен оған әрекет жасағым келмейді. Міне. Неге? Өйткені солай қабылдап қойған шешім ол ертеңгі уақытта да мен қазір бүйтіп айтамын мысалға да жоқ, мен мәңгі бақи. Бануының отбасы қарсы болды, қабылданып қойған шешім, демек Абылай да дұрыс жасаған жоқ. Жоқ, ол әркім өз үшін өзінің тірісін. Сенің жағдайында неге басқа? Менің жағдайымды мен ертең білем, ол 200% болатын нәрсе. Сен тәуіпсің ба? 200% болады бұл, мен қазір барып, мен сіздің қызыңызды ешқашан ауыр сөйлемеймін. Мен сіздің қызыңызды ешқашан жылатпаймын деп мен уәде бере алмаймын, шәке. Уәде бере алмаймын. Иә, онда ол көліктің әңгімесі бөлек көше. Жоқ, машинаны жумай қойсаң ақыр кір болады, жәке. Сондай логика. Сондай логикамен айтып отырсың сен. Мен түбінде осы логиканы бүйтіп түйістіргім келіп тұрған жоқпын. Жоқ, тупа нәрсе ғой. Жанғали, саған қарап кәдімгідей түңіліп кетеміз бар ғой. Кәдімгідей өмірге деген ренішің көп байқалады. Ақыры психологқа сенбейсің, психологқа барғың келмейді. Онда былай жасай, онда қазақилық кезінде деген бұрынғы заманда психолог деген зат болмаған ғой. Қазақилыққа салынып, ем салдырып, дем салдырып, үйіңді аластап, кішкене құран оқытып. Дем салдырып емес, тоқта, мүмкін сен... Мен міне ғой, осы нәрседен уже менің ашуым басталады да, сосын сен неғып ашуланып отырсың деген әңгімеге бас. Өзіңе дем салдыршы, өтінемін. Менде нең бар сенің? Жоқ, құран оқытып, ақыры сен психологқа сенбейсің ғой. Сенбейм, психологқа барғым келмейді. Айтқанда психолог. А бұрында, бұрынғы заманда психолог деген болмаған. Бұрынғы заманымен өмір сүруге шайналайын. Одан кейін үйлерін аласап солайынан. Мүмкін, Жанғали... Қуасың ба, не айтып отырсың? Иманға бет бұрарсың онда. Енді үлкен ағаларың сондай саған не берген жоқ па? Кеңес берген жоқ па? Жоқ, ондай нәрсе айтқан жоқ. Сен психолог мамандығын мойындамасаң, ондай дүниеге жүгінгің келмесе, онда намаз оқы, сабырлыққа шақырарсың өзіңді. Мешітке бар, имамдармен сөйлес. Солар сені сабырлыққа шақырады. Мен қазір уже қайтадан мысалға осы өзімді сабырлыққа шақырам болды. Мен бүйтемін деп әңгімен басында бастап келе жатқан әңгімеге өкініп отқан сияқтымын. Осы қалпымда қала бергенім жөн сияқты. Көрдің ба? Көрдің ба сені? Қырсықтық қайтадан. Міне. Мен сондаймын енді. Демек, сен өз қолыңмен істей алмайсың оны. Сіздер ойлайсыздар да, мысалға мен бір осы нәрсеге бақытты болып өмір сүріп келе жатқан жоқпын мысалға да. Бірақ мен әлемге ренішім жоқ ешқандай. Бірақ бақытсыз болсаң неге соны түземейсің? Өз өзімді жұмысқа тартып, өз өзімді бүйтіп тырмалап, бір жұмыс істеп бүйтіп алға басып келе жатқан адаммын тек қана, болды. Өмірмен күрес менде просто и все. А сен Жанғали, күреспей өмір сүруге болады ғой, бақытты өмір сүруге болады. Жоқ, өмірмен... Налайте, налайте, кәдімгідей студияға барып, үйге келіп. Мен салғасам... Жоқ, Жанғали, не істесең? Сіздер мына жерде бәрі оңай сияқты да. Иә, менің бауырларым бар шығар, бірақ
мен қарым қатынас мүлдем жоқ та мен жалғызмын да мысалға. Жалғызмын дей берсең, жалғыз қаласың, конечно. Ей, қоя тұрыңдаршы. Сендегі жан дүниеңмен кішкене бөлісейші, өз өзіңмен сөйлеспейсің сен. Қоя тұршы, өтінем. Сендер ойлайсыңдар, ойбай, менде кәдімгі барлығы бір-бір керемет өмір сүріп жатқан адам жоқ деп ойламаймыз. Мен қандай өмірмен мысалға не алатсың дейсің де сен күрес болып отыр дейсің де. Ренішім болды. Или әкемен бас сөйлесем жоқ. Я виноватым, родился на этот свет, понимаешь? Әрекет жасаған кезде бірдеңке болады. А сенде ешқандай әрекет жоқ. Қандай әрекет жоқ? Мен жалғызбын. Мен жаңағыдай дедомнан бар, көлігім бар, жұмысым бар, студиям бар, сахнадағы жұмысым бар. Сол себепті. Әндерім сатып отырмын. Психолог керек сол. Сабыр жоқ, бірақ сабыр жоқ, бәрі бар, сабырлық жоқ. Сендер менің сабырлығым бәрін сол жерде. Сенде әйелің жоқ. Мен жақында бізге сабырлы болмайтын болсам, аранжирші болмас едім бұл өмірде, мен сендерге айтайын. Аранжирші деген кәдімгі сабырсыз адамдарға болмайды ол. Ол басқа сабырлық, Жанғали. Әр инструмент тышқып бітіп от деп отыра беру деген нерв ол деген мысалы. Жанғали саған бұл жерде бәрін маған жауа бересіңдер де мысалы, сен андайсың, сен мұндайсың. Ұра берсең де шайтан да өледі. Жанғали саған нервіна тию үшін бәрі айтып жатқан жоқ. Жанғали тыңдашы, саған Шах мырза, Камила ханым, қатшылар жынына тию үшін айтып жатқан жоқ. Жынына тию үшін айтып жатқан жоқ. Жанашыр адамдар жаңа ашқаннан кейін айтып жатыр. Сен қашан сол жүгінесің, өмірін өзгереді. Балжан, өзгертпеймін. Балжан. Жанғали, мен де танысым қалды. Кете берсің, скатерть у дорожка. А, болды. Іздемейсің. Іздемеймін. А, Жанғали, қойсаңызшы ондай қырсықты. Нәтиже осындай демек, жарнамадан кейін. Алыстамаңыз. Минут барымызды салдық енді Жанғалиға. Нәтиже шығара алған жоқпыз. Ол да бір қырсықтық бар ғой. Сонымен не істейміз, Балжан? Күреспейсің, бармайсың, сұрастырмайсың, болды, осымен нүкте. Жоқ, осымен нүкте. Ассалаумағалейкум. Қалай еді, былай ғой. Камила ханым, енді ол баста осы жерге келген кезде бір ниетті болған жоқ қой, Жанғалидің бір күресемін деген сияқты. Осы жерде айтылған сөздерден кейін барып сөйлесіп көремін деді, мынақта провокация шақырды, содан кейін қайтадан өзін қалпына түсті. Болды, мен осы баста келген кезде. Демек өзгерген жоқ. Болған жоқ. Ол сол баста өзге олжас сияқты ғой, ол баста тоқтатам деп келді, сол сияқты ниет болды. Өзгеруге тырысты, бірақ бәрібір сол қалпына қалды. Ұнатпаған қыз үшін күреспейді ғой. Ұнатпаған қыз үшін енді сол айтты, көңілі жоқ қой, ниеті жоқ қой, не істейді ол енді? Жоқ, Жанғали ұнатқан қыз үшін де күреспейді ол, бітті ол, нүкте деді ма, қырсығып қалса ол. Алдына тіпті Анжелина Джоли келсе де қырсықты ма, нүкте айналда кетпейді. Жанғалиді танимыз ғой. Жоқ, жаңа ғана Жанғалидан айтып отырмын да, мен айтамын мысалы, бір маман деген ұғым болады ғой, мысалы айтып отырмын да, жүрегіңде ақаулық бар, клапанын ауыстыру керек деп саған дәрігер айтса, және ол отаны жасау керек болса, өзің жасамайсың ғой енді өзіңе өзің отаны, жүрегіңді ашып маманға жүгінесің десем.